الله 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 الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Біз бүгін енді қасиетті Мекке қаласынан өзіміздің елімізге Қазақстанға оралудамыз. Мұсылманның 5-ші парызы қажылық парызымызды өтеп, Алланың алдындағы барлық күнәларымызды кешірім сұрап елімізге қайтып келе жатырмыз. Осындай қажылық, мен айтам, барлық қазақстандықтарға, барлық еліміздегі мұсылмандарға нәсіп етсін осындай қажылық. Мынау Аль-Марва компаниясына үлкен алғысымды білдіремін. Өте ұйымдастырушылық қабілеттері байқалды. Қажыларымыздың барлығының дені сау, аман есен елге қайтып келе жатыр. Меккеге барғаннан кейінгі біздің өзіміздің ойымыз, көзқарасымыз өте жақсы жағына өзгерді. Алла Тағала енді біздің істеп жатқан жұмыстарымызға әрдайым табысты жемісті ете берсін, өзі қолдай берсін, қорғай берсін, әрдайым желеп, жебеп жүре берсін. Рахмет. Бұл енді қажылығымызды Алла қабыл етсін. Бұрын ата бабамыз көрмеген жер еді. Міне соның ұрпақтары осында келіп, аяғымызға гүл бітсін, аяғымыз жетпеген жерді аяғымыз жетіп, қолымыз жетпеген жерді қолымыз жетіп, көзіміз көрмеген жерді көзіміз көріп, иншалла Алланың арқасында егемендігіміздің баянды болуына осы үлкен себепкер болып, қазақ азаматы болғаннан кейін, егеменді ел болғаннан кейін, міне ерік өзімізге тигеннен кейін, иншалла қажылыққа да бәріне де қолымыз жетіп, иншалла әр уақытта осындай аспанымыз ашық, жеріміз кең, дүниеміз мол, бақытты бола берейік деп аумин дейміз. Аллаху акбар. Қазір жасым 80-ге келді. Бұрын 75 уағында бір келдім, енді 80-де бір келдім. Енді Құда қаласы осы мәнінді қабыл болсын деп қанағат қылып отырмыз. 85-95-де кетіп келе берді. Мақұл, рахмет. Алла нағысын енді. Алланың көрсетуіне қарай көре көрем деді. Ұрпағыма да тілектесмін, жылда осындай біреу келіп қажылыққа иманды болып қайтуына. Бисмиллахиррахманиррахим. Алла биыл 2014 жылы 60-қа келген жасымда қажылық бұйырған екен, Алла шақырған екен. Алланың сүйген құлы келеді бұл қажылыққа. Қажылық мұсылман 5 парызының қажылық парызын аман есен атқарып, жетеден Стамбул қаласына ұшып барамыз. Біз Қазақстан халқына, Қазақстан еліне, ауылдағы тума туысқан ағайын жұрттарға осындай қажылық барлығына нәсіп етсін. Иманды, инабатты бол, ауылымыз аман есен болсын. Ел аман, жұрт тынышта осындай қажылық әр Қазақстанның әрбір семьясына нәсіп етсін. Аллаға мұнда бір шүкіршілік, өстіп қажылық сапарымызды аман есен аяқтап ауылға қайтып баратқанымызға. Есімім Жанысбек Жалтенов болады. Осы қажылыққа мені Мелдебек деген інім көке 60 жасқа келгеніңізде осы қажылыққа аман есен барып келіңіз деп жібермеді. Ол Мелдебек ініме мың да бір рахмет, отбасына береке ынтымақ болып істеген ісінің бәрі ойға асып, Алла оған қуат берсін, отбасына береке ынтымақ дәулет пен несіп берсін. Ол жігіт кемеген, оған да Алла нәсіп етсін, шешесін жіберем деп отыр. Мен енді барып айтпақшымын, шешеңмен бірге өзің кел. Шешеңді алып осы қажылық сапарға өзің аман есен, шешеңді өзің алып кел деп. Бисмиллахиррахманиррахим. Міне Алла жазып, міне Мәкка Мәдинаға келіп қалған екенбіз. Бәр жерде тәу етіп араладық. Мұхаммед пайғамбардың мешітінде болып намаз оқыдық. Міне екі құбыла мешіттерге барып экскурсия жасадық. Міне Аллаға шүкір, осынша дәрежеде бізді алқытып шалқытып мына самолеттермен әкеліп жүргеніне бәріне әуелі Алла, Аллаға сенемін, Алла деп. Міне біздің Қазақстанымыздың көптеген қажылары келді, 5 мыңдай қажылары келді. Міне
бәрі Аллаға басырып келіп отыр. Қазақстан республикамыз жасасын, міне Нұрсұлтан Назарбаев ағамыз да жасай берсін. Осының әуелі Құдай соның кереметі шығар. Еліміз тыныш болсын, ешқандай жаманшылық болмасын деп Алладан сұрадым. Осында жастарға да, орта жастағы кісілерге де қажылық болсын деп Алладан тіледім. Бисмиллахиррахманиррахим. Әлхамдулиллахи раббил аламин. Барлық мақта өлімдердің Раббысы Аллаға болсын. Міне Алла нәсіп етіп бесінші парызым қажылық парызына Алла нәсіп етсе бүгін 20-ші күні отанымызға оралып отқан сәтімізге келіп тұр. Алла тағала нәсіп етіп біз осы қажылық сапарларындағы қажылық амалдарды орындап елге қайтып отқан уақытымыз келді. Мен айтарым, осы ел басына және дін басындағы азаматтарға көптен көп рахмет. Осы біздің Қазақстан қажыларымыздың биылғы жанына келген 5000-дай халық келді. Бәрі ойдағыдай, бәрінің көздерінде нұр, жақсы аман есен отбасыларына оралып жатқан жерлер бар. Бізді Қазақстан қажылар қауымдастығының құрамындағы Сарағаш ынтымақ ауылының президенті Әбсаттар Ұсманов бастап барған Әлмәруа фирмасымен бардық. Алла разы болсын бұл кісілерге де. Осы біздің барып келген қажылықтарымыздың ішінде әрине өте қажыларымыз ырза. Себебі жатқан жерлеріміздің өзі орынды, жақсы жерлерде ыстық суы және де ішіндегі душтары, туалеттері бәрі орналасқан кәдімгі қазіргі заманға сай қонақ үйлерде болдық. Оның үстіне мемлекеттің берілген автобустары 24 сағат қатынап тұрды. Әрине оның бәрінің уақытларында қажылық сапар кездерінде тоқталатын уақыттар болды. Оны бір адамдар түсінеді, бір адамдар түсінбей қалып жатты, бірақ барлығы қажыларымыз ойдағыдай қажылық амалдарын орындап елбасына құдай қаласа қайтып жатқан уақыттары деп айтайын. Енді мынау қазіргі таңға құдай қаласа біз Джидда Стамбул рейсімен, құдай қаласа Стамбул Алматы рейсімен елімізге қайтып жатырмыз. Оның ішіндегі азаматтарға мен айтарым, әсіресе мынау оператор Ораз бауырымызға, осы мен қажылыққа келгеніме қанша уақыттар болып жатса да осы азамат өмір бір тынбастан бар еңбегін аямай қажыларға жасап жатыр. Оның үстінде мына Халилулла Матжанов деген азаматымыз бар. О да Шымкент медресенің директоры. Ол жігітте осы Әлмаруа фирмасына көптен бері қызмет етуде, қажыларымыздың көңілінен шығуда келе жатыр. Оларға Алла разы болсын демекшімін. Отбастарына амандық, дендеріне саулық тілеймін. Қажыларымыздың құдай қаласа алдағы келе жатқан ұл қыздары, бауырлары Алла нәсіп етсін оларға да. Қажылығымыз Алла тағала нәсіп болып, аман есен отанымызға оралуды Алла нәсіп етсін. Мәдинаға Алланың нәсіп етіп бұйырғанына құдайға шүкір, барып қайттық жақсы, ешқандай тартқан жоқпыз. Тамақтан да, жататын жайдан да өте басшыларымызға байланысты рахмет, басшыларға жақсы барып қайттық, рахмет. Аты жөніңіз кім? Есім Аманқұл, Арыс қаласында тұрамын. Бағашағыңызға тілек тіледім? Тілегім бәріне, ағайын туған тумаларым бәріне тілек тілеп, өзіме қарасты Алла қабыл қылсын. Аллаға шүкір, тоба. Бәрін көрді, көрмеген жерін бәрін көрді. Алланың арқасында нәсіп қылған, Құдайға шүкір барып қайттық. Алла ниетіңізді, қажыңызды қабыл қылсын. Рахмет. Я Робби бил Мустафа, баллигъ мақасидана, вағфир лана ма мада. رابع الأرض
Бір адам қартайса көкірегі хат болар, жаман бір адам қартайса бұқсып бір жанған от болар. Жақсы қария белгісі жанып тұрған жоқ болар, жаман қария белгісі қайран боп қалған сал болар. Әдепті өскен бозбала ырғалып өскен тал болар, әдепсіз өскен боз бала жүргенде жері дау болар,
әдеп түтәлім аларсың жақсының ерсен қасына ай төбенің шығып басына бақыт құс қонар басына ай жаманда жақсы алланың болады ісі қалаған көшіп дәулет біреуден біреуге қонар жаңадан жалған мақтан сөз шығар ақылы жарым шаладан жақсы боп сенің өсуің атадан және анадан күшіңе көңілің сенбесе көтерме көптің салмағын өз қадырың болмаса күлкі ғып жүрер жан жағың мезгілінде қонақтар халықта ұшқан қаршыға қазынасы кең алланың бергенін сір етарсың ба өзіңне де кезек бар өлгенді көріп жасынба нелер келіп не кетпес ер жігіттің басына бұл дәурен екі келмейді шапқанда атын қамшыла басыңнан дәулет кеткен соң жаман дос келмес қасыңа сарқырар сулар саладан асыл сөз шығар данадан орнына келмейді өтірік сөзді жалғаған қарыздар болсаң жаманға тар жерде алар жағадан өлерінде өкінер байлыққа сенім байлаған жақсы бір болса алғаның қоғамды болар жан жағың жаман бір болса алғаның үйіңнен кетпес жан жалың бала шағаң отаның қоршаған орта бау бағың өкінбесің өмірден осыны оқып алғаны өкінбесің өмірден осыны оқып алғаны дүниенің мысалы ұшып өткен құс бенден өмірде көрген жақсылық ұйықтап өткен түс бенден атадан мирас ақылын түсік айтқан мақұлың ләзім болған іс бенден үлкеннен көрген зорлығын жаманнан көрген қорлығын ойлап тұрсаң бозбала дұшпаннан көрген күш бенден ағайының көп болсай бірлігі оның бек болсай жамандық жер кез келсе бір-біріне сеп болсай бүтін тұрған бұзылмай 32 тіспен тең айдынды жақсы аймен тең жомарт жігіт баймен тең шешең жігіт дүрмен тең ақылы жоқ надандар іс бітірмес жамандар жүзде де болса бірмен тең ұстаздан сабақ алсаңыз алуан шекер балмен тең саясы жоқ бәйтерек сазға біткен талмен тең жаман туса балаңыз бұғып өскен тазбен тең қайғойлаған жігіттің кең дүниесі тармен тең уайымшыл адамның алды тұйық жармен тең жетесі жаман бозбалай тоқсандағы аушалмен тең жақсының айтқан ақылы қазулы сара жолмен тең жаманға айтқан ақылың ағып кеткен селмен тең қас жаманның орны бар кесекте болса көрмендің
жомарттық қылған жігіттің ықыласын байқасам толқып та соққан көлменден. Алғаның жаман жолықсай, жамандығын білдірер, ер қадырын кетірер оның өзі бозбалай, маңдайға біткен сор менде. Ей, маңдайға біткен сор менде. Ма, отырмыз Турцияның аэропортын үстінде деп. Абдуллах деген шейх. Осынша қауымды апарып әкеп жайғастырып, осынша бәрі деген жігіттегі шалаға ислам өте көбейтсе де ырзамыз. Аллаға шүкір, бала шағамды шыққан кезде аман есен қалмаса үйге қайтып жатырмыз. Үйге тұрған жақтан үшін бәрі қайыры. Осылар әуелі алла, енді осы кісілердің арқасынан барып келіп жатырмыз. Алла деген ниеме, бас иемін сәждеде, намаз оқып құлшылық етсек екен өмірде. Алла деген құдіретті жаратушы иеміз, бұл жалғанда бір өзіңе басымызды иеміз. Ля иляха илалла, мейірімді Раббым Алла. Ля иляха илалла, Мухаммад Расул Алла. Пайғамбарым Мұхаммед, елшісі ғой Аллахтың, Құран менен құлшылық белгісі ғой жұмақтың. Оқыңдаршы намазды, бауырларым мұсылман, аласыңдар сауабын, мейірімді Аллахтан. Ля иляха илалла, мейірімді Раббым Алла. Ля иляха илалла, Мухаммад Расул Алла. Ля иляха илалла, мейірімді Раббым Алла. Ля иляха илалла, Мухаммад Расул Алла. Расул Аллах.
Рахман Рахим. Иншалла Алланың құдіретімен бойынша қажылық сапарына келіп 2014 жылы мына биыл Аль-Марва фирмасының атынан бір өте оңай келіп жатырмыз. Бұл дегеніміз енді көпшілікпен келуімізді қалай болса келуге қайтуымызды солай жеңілдікпен қайтып жатырмыз иншалла. Тауаптарымыз жақсы болды, ибадаттарымыз өте жақсы болды. Қонақ үйіміз де өте жақсы болды. Жеп ішкен тамақтарымыз бәрі өте орынды. Иншалла бірінші келіп келгенімізде Мәдина қаласына қондық. Мәдина қаласында Пайғамбарымыз мұхаммед саламның мешітіне қабірлеріне зиярат қылдық, сөйлерді. Өлерде 3-4 күн болып, содан Меккеге Кабаға келдік. Кабада тұрып, біраз сөйлерде тауаптарды қылып, бірінші умра қажылықта өтедік. Одан кейін 3-4 күннен кейін бір-екі күн гостиницада қонақ үйде демалып, кейін Мина қаласына бардық. Мина қаласында бір күн түнеп, иншалла Арафатқа бардық. Арафатта иншалла халқымызға, қазақ еліне жақсы-жақсы дұғалар қылдық. Елбасымызға, жұртымызға, бәріне, туған-туысқандарымызға азаннан кеш-кешен сөйлерде дұға қылып, кешке Муздарифаға келдік. Муздарифаға келіп, кешке қонып, адам атамыз, хауа анамыз сөйлерде кешке қонған, сол әдеп сүннеті амал болып сөйлерде қонып, таңертең Минаға келіп, шайтанға тас тақтырып келіп, құрбандық қылғаннан кейін шаш алып иқрамнан шықтық. Иншалла иқрамнан шығып, 3 күн тас аттық шайтанға. Шайтанға тас атқаннан кейін 3-ші күні Меккеге келіп тауап қылдық. Содан иншалла міне 4-5 күн қонақ үйде болып, умра қажылық істедік. Әкелер, өткен әкелерімізге, ата-бабаларымызға, туысқандарына барлығына. Міне иншалла Жидда қаласынан Истанбулға келдік, қондық. Қонып ұшармен өрден Истанбулдан міне иншалла Алматы қаласына кетіп барамыз жұртымызға. Айтарым бүтін қазақстандық бауырларыма барлығына нәсіп қылсын қажылықта. Бүтін халқымызға дені сау болсын, барлығын жұртымыз тыныш болсын, халқымыз тыныш болсын. Осы барлығы елбасымыздың арқасы, тыныштығы. Иншалла қалаған уақытта қажылыққа келіп жатыр қалаған адам. Иншалла басқа елдерде 10 жылда, 7 жылда, 8 жылда күтіп жатқаны бар. Неге бұл халқымыздың, елбасымыздың бұл жақсылығы? Иншалла елбасымызға арқасы көп дұға қылдық. Иншалла сол елбасымыздың арқасы. Барлық қажылықтарға қажыр мабрур болсын, қажылығымыз қабыл болсын. Ассаламу алейкум рахматуллах. Ассаламу алейкум рахматуллах ва баракату. Құдайға мыңнан мың шүкір, мына Аллах тағаламыз нәсіп еткен екен қажылық амалдарын өтеп келуімізді. Аль-Марва бас компанияларына да үлкен-үлкен рахмет. Абдығаппар қажыға, Қарсаттар қажыға. Бірінші Алла шақырды, шақырғанына шүкір. Екінші сол кісілер бізді апарып алып келіп жатқан себепші сол кісілер. Ол кісілерге де рахмет үлкен. Алла разы болсын ол кісілерден. Дедім, барша қазақстандықтарға сәлем. Иншалла бүгін сағат таңғы 5-те Алматыға, Қазақстанға қонамыз. Алланың үйіне баруды бәріне нәсіп етсін. Келесі жылдары бізге қайта келуімізді нәсіп етсін. Аллахым тағы да қайталап шақырсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Құдайға шүкір, Алла шақырған екен, мына қажылық амалдарын өтеп келіп отырмыз. Аль-Марва компаниясына рахмет. Алла тағала шақырған екен, себепші болып Құдайға шүкір бәрі жақсы. Біз не дейміз, біздің арамызда жастар да болсын, жас келгендер де болсын, мынау бес парызын орындап барлығына мынау қажылық сапарына барып қайтуын мен үлкен бір тілеймін қазақтарға. Мынау не деген өте тамаша нәрсе, мынау ұшып келе жатқан самолеттеріміздің бәрі мынау Боинг 303 деген үлкен аэробустан барып қайтып жатырмыз. Ол да бір өте тамаша. Биыл мынау Әкбар қажылықта мынау қағбаны айналдық, жаңа Арафат тауына барып өзіміздің тілеген тілектерімізді
жаңағы бауырларымызға, үй ішімізге тілеген, елбасы халқына тілеген тілектің Алла қабыл етсін. Альмарио компаниясының бастығы Әпсетар Қажыға үлкен таусымыз, біздің рахметімізді айтамыз, алғысымызды айтамыз. Әбдіғаппарға айтамыз, мынау уағыз айтқанда ол кісідей Қазақстанда ешқандай бір жігіт жоқ, молодец. Өзінің сондай шын несімен айтады, ықыласымен адамның көзіне жаста кеп қалады. Әбдіжаппар жаңағы ініміздің балалары да бәрі осы некеде оқып, бәрі осы әкесінің әке шешесінің жолын қуып, олар да үлкен ғалым болып келе жатыр. Акбар қарттар қабыл болсын, кім Бадал қарты барсын, Бадал қарттар қабыл болсын. Мен екінші мәрте әкеме шешім Бадал қарты барып тұрмын, ол да қабыл болып, мынау бәрілеріңізді келесі жылы тағы барып қойды ғой. Мен тілегімді айтамын. Аллахқа сондай мадақтар болсын. Алла барша мұсылмандардың қажылығын қабыл етсін, барша адамдарды осы жерге басқа қажылыққа нәсіп етсін. Аллахқа сондай мадақтар болсын. Сондай бір келесте, сондай бір жүрекпен барып, жүрегімізді сол жерге орнаттырып, қағбаны көріп, Мадина қаласына да барып, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям мешітін көріп, сондай бір әсерде келе жатырмыз. Алла қар қарай барша мұсылмандарға қажылығын қабыл етсін. Иншалла қажы мабрур деп атайды. Ең жақсы қажылық қабылған қажылық демекші исламда. Барша мұсылмандардың қажылығын қабыл болсын. Мынау бір естен кетпейтін, бір ұмытылмайтын, мынау өзіміздің өмірімізде бір өте ерекше жағдай мен келе жатырмыз. Бұл жерге келе алмаған қанша адамдар да бар. Алла қасансыз мың қайтара шүкір осы жерге келіп, тәубе етіп, намазымызды оқып, Әл-Харам мешітінде оқып, Аллаға сондай мадақтар болсын. Барша мұсылмандардың қажылығын қабыл етсін. Жолымыз болып, аман есен бала шағамызға барып, балдарымыздың да немерелеріміздің де осы жерге сонау қажылықты нәсіп ете берсін. Балдарымыз қари болсын иншалла. Барша мұсылмандарға бұл жер қасиетті жер жоқсы бола берсін. Әке шешеміздің амандығын берсін. Қанша дұға тілеп жатырмыз, Аллаһым сол дұғаларды қабыл ете берсін. Қажылыққа бірінші барғансыз. Негізінде Алладан иншаллах нені тілесеңіз, нені сұрасаңыз, Алла тағалам иншаллах, жаратушы Аллах бәрін сұрағаныңда ниет еткен нәрсеңді Алла тағалам өзі береді екен. Өзі әр намазымызда дұға тілеп сұрайтын дұғамыз, я Раббана Кәрим, Аллахым осы қажылықты қабыл ете көр деп. Ауылдан шығып осы ұшаққа Алматыға келгенше біз ұшып кетеміз ба, кетпейміз ба, осыны қасиетті жер нәсіп ете ме, нәсіп етпей ме деген сондай бір үмітте келдік. Аэропортқа келдік, аэропорттан ұшаққа мінген кезде бір қуаныш, бір ерекше қуаныш болды өзімізде иншалла. Бірінші Мадинаға бардық, Мадина қаласында пайғамбарымыздың мешітін көрдік. Ол нәрсе ауылда жүріп біз қанша ойлайтынбыз сол мешітті көрсек деп. Алла нәсіп етті, пайғамбарымыздың мешітін көрдік, Рауда бақшасында намаз оқыдық иншалла. Одан кейін 5-6 күн болып Меккеге ұштық ұшақпен. Жеткенше асықтық, Аллаға мың қайтара шүкір. Жеткеннен кейін қағбаның ішіне көрмей жатып бір адамда бір ерекше бір толқын болды. Ол толқынды айтып сіздерге жеткізу өте қиын. Ерекше бір қуаныш көрген кезде бір толқын болды. Аллаға мың қайтара шүкір. Енді ол сезімді ұмыта алмаймыз. Қанша уақыт өтсе де ұмыта алмаймыз бұл сезімді. Аллаға сондай шүкіршілік етеміз. Ол сезімді айтып жеткізу қиын өте. Қайтар кезде де құштасу тауабында өте қиын болды барша мұсылмандарға.
барша мұсылмандардың барлығы жүрегі Аллах деп бар, Аллах деп қайтып көрген кісілер қоштасу өте ауыр болды баршамызға да. Аллаға мың қайтара шүкір, иншаллах тағы нәсіп етсе тағы келуге дайынбыз. Алла тағала нәсіп етсе. Ассаламу алейкум. Стамбулдан Алматыға баратырмыз, Құдай қаласа иншаллах барлығымыз жақсы жетіп алайық. Осы сәтті пайдаланып отырып мен рызасын білдіріп келеді. Оның ішінде Қазақстан елшілігінің адамдарына, олар бізбен бірге болды, скорый берді, оларға рахмет. Және Алмарова компаниясына өте ризамын. Қонақ үй тамағы аптолы бәрі ойластырылған екен. Келемді үш қазыларға Алмарова компаниясымен келуді айтқым келеді. Өйткені бұл жерде өте тәжірибелі молдалар бар екен. Қазылардың қазылықтары иншалла қабыл болсын, құтты болсын. Барлығы бір жерге отырсыз ғой. Иә, иә, атаммен бірге келіп отырмын. Бір жерге келгендегі қандай сезімдер болды? Қабаға көргендегі сезім деген сөз. Бірінші Мадинаға барған кезде пайғамбарымыздың қабірінің алдына келгенде кәдімгідей денеңіз түршіген деген. Екінші Қабаны барып ұстаған кезде басқаша бір сезім болады. Бірінші көрген кезде. Иә, бірінші көрген кезде бәрібір басқаша болады. Иә. Иә, иншалла жағдайға басса тағы да келуіміз керек иншалла. Осындай қажылық сапарына келіп аман есен қажылығымызды атқарып кетіп жатырмыз. Алла тағала және қабыл болған қажылықтардан қылсын, бәріміздің қажылығымыз қабыл болсын. Мына Қазақстан халықтарына бәріне, артта қалған ағайын туыстарын бәріне, осы жаққа келулерін, қажылық парыздарын өтеулерін бәріне нәсіп қылсын. Ата-анама, бауырларыма, ағайын туыстарыма инсаф, хидаят, иман берсін. Олардың да осы жаққа келулеріне нәсіп қылсын. Өсіріп отқан ұл-қыздарымыздың қызығын көріп, қари, хафиз, жігіт қыз болуларын нәсіп қылсын. Алмаруа компаниясының президент Абсаттар ұстазға көп-көп рахмет айтамыз. Семьямызбен ол кісілердің және жүректеріне қандай арман тілектері болса, Алла тағала артығымен есесімен берсін. Қабадан қабан көргендегі сезім қандай болды? Қоршасқан кездегі сезім қимайсың иә. Бірақ басты кезде қадірін білмедім бе деп қалдым да енді бірінші кезде. Бірақ қоштасып жатқан кезде, мына қоштасу тәуіп деген кезде сол кезде біраз нәрселерге өкініп қалдық. Алла тағала енді нәсіп қылса, Құдай қаласа одан да жақсы амалдарды істеуге Алла тағала нәсіп қылсын. Алла тағала осы не құлшылықтарымызда қате кемшіліктері болса өзі толықтырсын. Иә, толығымен қабыл болсын. Қажылықтарды жақсы өткізді. Елбасымызға, Абсаттар қажыға рахмет. Ел жұртымыз тыныш болсын, аспанымыз тыныш болсын, жастар аман болсын, денсаулығымыз жақсы болсын. Тағы келесі жылы осындай қажылыққа келуіңізді нәсіп етсін. Барлықтарыңа жақсы тілеймін. Денсаулығым аша жақсы болды. Қазір жақсы мен жаман емес. Менімше жақсы. Қоштасқанда қалай қоштастыңыз? Қимадыңыз ба, қидыңыз ба? Тағы келім келіп қалды, қоштастым. Келу нәсіп еткісін тағы. Алла тағала нәсіп етсін. Қабыл етсін. Қайымжанға көп-көп рахмет. Абсаттар қажыға әкеп жатқан. Рахатын көрсін, жақсы. Жолдарда қиналған жоқпыз, мен жақсы келіп жатырмыз. Барлық жағдай жер бар, Құдайға шүкір. Барлықтарыңызға зор денсаулық тілеймін. Ассалаумағалейкум, құрметті құрметті бауырлар. Аллахтың қалауымен қажылығымызды өтеп, Аллаға шүкір келе жатырмыз. Барлығы иншалла Аллах тағала қажылыққа баруды нәсіп етсін. Ұлдарымызға, қыздарымызға, ұрпақтарымызға Аллах тағала қажылыққа баруды нәсіп етсін. Аллах тағала отанымызға тыныштық, исламды қуат берсін. Әр уақытта Аллах тағала қайрат беруді нәсіп етсін. Пайдал. А? Тауық бар ма, не бар? Ет бар. Балық не сабағы? Балық не сабағы? Балық не сабағы?
Şeytanı recim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve salatu ve selamu ala Resulihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'il amma ba'da. Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah subhanahu ve teala'ya hepsi şükürler olsun bana. 20 günlük hacılığımızı da ötüp geldik. Bütün hacılarımızın varlığı aman esen. Barlığın köngül jayı jaqsa. Endi bir eke jaqdaylar boladı mı? Endi bolmaydın jaqdaylarda. Çüklerden kelipken, ol negizgi mağızdın emes ol. Negizgi bütün kazılarımızın barlığı aman esen keldi. Kazılığımız öte bir jaqsa keremet orındap keldik. Alhamdülillah Allah'a esep şükürler olsun. Endi biz kazılarımız, özümüzdün avtobusumuz var. Bu avtobusda inşallah bizim kazılarımız solga çıkat. Allah subhanahu wa taala barşamızın ahırımızda hayırlı olsun, tenimizi sağ olsun. Kıyametke şeyin urpaqlarımız qazılarga hizmet qılıp turun Allahımızın nasip etken. Rabbana atina fid dunya hasanatan ve fil ahireti hasanatan ve qina azaban nar. Ve sallallahu taala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi rahmetike ya rahman rahim. Habibatan illa rahman خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده